Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырып стандарттау әдістері және түрлері. Бірінші түсіндірме сөздіктерге тоқталып өтейік. Стандарт ол уәкілетті орган көздеген тәртіппен бекітілген көп мәрте және ерікті пайдалану мақсатында техникалық реттеу объектілеріне ережелерді жалпы принциптер мен сипаттамаларды белгілейтін құжат. Стандарттау нақты қойылып отырған және ықтимал міндеттерге қатысты көпшілікке ортақ көп мәрте және ерікті пайдалану үшін ережелер белгілеу арқылы өнімге көрсетілетін қызметке және процестерге қойылатын талаптарды ретке келтірудің оңтайлы деңгейіне қол жеткізуге бағытталған қызмет. Стандарттаудың даму тарихына шолу жасасақ, стандарт деген ол ағылшын тілінен аударғанда норма, үлгі, эталон, модель дегенді білдіреді. Яғни басқа ұқсас объектілердің эталондарымен салыстыруға арналған. Стандарттау адам қоғамының дамуы мен тығыз байланысты. Ежелгі кезде бірыңғай өлшемдер жүйесін, стандартты өлшемді құрылыс материалдарын, стандартты диаметрі бар су құбырларын қолдану, мұның бәрі сол заманда стандарттау қызметінің жұмыс істегеніне дәлел. Сол сияқты ежелгі Мысырда құрылыста тұрақты стандартты өлшемі бар кірпіштерді қолданды. Олардың өлшемдерін арнайы шенеуніктер қатаң бақылады. Грек архитектурасының тамаша ескерткіштері дүние жүзіне танымал болған шіркеулер, олардың бағандары шағын ғана элементтерден жасалған. Ежелгі римдіктер су құбырларын салғанда стандарттау принциптер мен әдістерін сол кезден бастап қолданған. Орта ғасырда салалардың дамуына байланысты стандарттау әдістері жиі қолдана бастады. Сол кезде маталардың иінінің өлшемдері оның құрамдағы жіптердің бірыңғай саны орнатылды. Маталар өндірісінде қолданылатын шикізатқа бірыңғай талаптар анықталды. 1785 жылы француз инженері Леблан қарулы қолдардың партиясын 50 данада дайындап шығарды. Олардың әрбіреуі тек өздеріне тән маңызды қасиеттерге ие болды. Бұл өзара алмастырушылық және бірегейлік қасиеттері. Халықаралық стандарттаудың басталуы 1875 жылы Парижде 17 ел қатысқан халықаралық Монреаль конвенцияны қабылдауын және халықаралық өлшемдер және таразылар бюросының орнатылуын айтуға болады. Ұлттық және халықаралық стандарттаудың бұл алғашқы жетістіктері өндірістік күштің дамуына үлкен тәжірибелік әсерін тигізді. 19-шы ғасырдың соңында және 20-шы ғасырдың басында техника, өнеркәсіп және өндірістің даму күшейді. Осыған байланысты экономикалық қатынастар жағынан жақсы дамыған елдерге ұлттық стандарттаудың ұйымдастырылуымен айнала бастады. Солардың салдарынан бұл мемлекеттерде стандарттау жөніндегі ұлттық ұйымдар құрылды. Қазақстандағы стандарттаудың даму тарихы кеңес одағы кезінде басталды. 1923 жылы Семейде омбылық өлшемдер және таразылардың салыстырып тексеру палатасының бөлімшесі ашылды. 1925 жылы Алматыда семейлік өлшемдер және таразылар салыстырып тексеру палатасының алматылық бөлімшесі ашылады. 1931 жылы Алматыда стандарттау жөніндегі Қазақ өңірлік бюросы құрылып, 1938 жылы ол өлшемдер мен өлшеу аспаптары жөніндегі жұмыстармен шұғылданатын уәкілетті комитет басқармасына өзгертілді. Қазақстан тарихындағы маңызды оқиғаларына 1993 жылы стандарттау және сертификаттау туралы Қазақстан Республикасының заңын, ал 1999 жылы стандарттау туралы Қазақстан Республикасының заңын қабылдау болып саналады. 2004 жылы Қазақстанда техникалық реттеу туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданып, 2005 жылдың мамыр айында ол күшіне енеді. Стандарттау жұмысының нәтижесі өнімнің қызметтің үрдістің функционалдық қызметіне сәйкестігі, халықаралық саудадағы техникалық кедергілерді жою, ғылыми техникалық прогреске үлес қосу және түрлі салаларда әріптес болу. Стандарттаудың мақсаты өнімге қойылатын талаптарды, әдістерді белгілі бір салада әрдайым кеңінен қолдану арқылы туындаған немесе туындауы мүмкін мәселелерді шешіп, сол саланы оптималды дәрежеге ретке келтіру. Жалпылама алғанда стандарттаудың мақсатына мыналарды жатқызуға болады. Өнім, жұмыс және қызметтің мемлекеттік мүддесі мен қоршаған орта және адам денсаулығына қауіпсіздігін қамтамасыз ету, техникалық және ақпараттық үйлесімділік пен өзара алмасушылық талабын жүзеге асыру, ғылым мен техника жетістіктеріне сәйкес өнім сапасын жоғарылату арқылы тұтынушы талабын қанағаттандыру,
еңбек және материалдық қорларды үнемдеу, өндірістің экономикалық көрсеткіштерін жақсарту, өндіріс пен саудадағы техникалық кедергілерді жою, өнімнің халықаралық және ішкі рыноктағы бәсекелестік қабілетін арттыру, өлшемнің бірлігін қамтамасыз ету, мемлекеттік қорғаныс қабілеті мен жұмылдыру дайындығын күшейту, табиғи және техногендік апаттың әсерінен пайда болуы мүмкін залалдан шаруашылық объектілерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Стандарттау нысандары өнім, өндіріс, үрдіс, қызмет. Осыларға арнап талаптар, сипаттамалар, параметрлер, ережелер бекітіледі. Стандарттау функциялары әлеуметтік және техникалық, экономикалық мақсаттарға жету үшін стандарттау әртүрлі функцияларды атқарады. Бұйым мен көрсетілетін қызметтер біздің қажеттілігімізге сәйкес келетін болса, біз бұны тиісті ретінде қабылдаймыз және бұған стандарттың қандай рөлі бар екен ойланып қарамаймыз. Ал стандарт жоқ болса, мұны байқай бастаймыз. Біз сапасы нашар бұйым бізге қолайлы емес екеніне, сатып алған жабдықпен үйлеспейтініне, сенімсіз және қауіпті екеніне алаңдаушылық таныта бастаймыз. Стандарттаудың әдістері. Стандарттау жұмысында ең қолайлы әдістер қолданылады. Стандарттаудың объектілерін жөнге келтіру, параметрлі стандарттау, ол шарттарды сақтау, үйлестіру, агрегаттау, комплексті стандарттау әдісі және озық стандарттау. Параметрлі стандарттау. Бұл стандарттау әдісі қолайлы номенклатураны және параметрлердің санының мәнділігін таңдау және дәлелдеу, үйлестіру әртүрлі өнімдерді, процестерді, қызметін қолайлы санын таңдау және олардың көлемі мен параметрлерінің мәнділігі. Агрегаттау. Бұл әдіс бұйымдар, машиналардың, аспаптардың және қондырғылардың әртүрлі үйлестірілген стандартты бөлшектер мен тораптардан құру және пайдалану. Комплексті стандарттау. Комплексті стандарттау кезінде өзара байланыс талаптарының жүйесін қолдану және белгілеу. Озық стандарттау. Болашақты стандарттар зерттеп дайындау тәжірибелерін стандарттау объектісіне қолданатын нормалар мен талаптарға жоғары деңгейде орнату. Стандарт түрлері. Ұлттық стандарттар, егер Қазақстан Республикасының нормативті құқықтық актілерінде бұл туралы нұсқаулар қамтылған болса, міндетті болып табылады. Ұлттық стандарттар. Мемлекеттік техникалық реттеу жүйесінің жалпы ұйымдастырушылық әдістемелік ережелерін белгілейтін негізге алынатын стандарттар. Өнімнің көрсетілетін қызметтің біртекті топтарына және қажет болған жағдайда нақты өнімге көрсетілетін қызметке қойылатын талаптарды белгілейтін өнімге көрсетілетін қызметке арналған стандарттар. Үшінші процестерге арналған стандарттар. Төртінші өнімді көрсетілетін қызметті процестерді бақылау әдістеріне арналған стандарттар. Бесінші әскери және қосарланған мақсаттағы тауарларға, жұмыстар мен көрсетілетін қызметтерге арналған әскери стандарттар болып бөлінеді. Негізгі алынатын стандарттар нормативті құжат. Бұл стандарт қызметтің белгілі саласы үшін жалпы ұйымдастыру әдістемелік ережелерді, өмір, денсаулық, қоршаған ортаны қорғау және жалпы техникалық талаптар пайдалану мен құру процесінде ғылым, техника және өндірістің әртүрлі салаларында өзара түсінік нормалары мен ережелерді белгілейді. Бұл стандарттың негізі бойынша басқа стандарттар құрылады. Бұл стандарттар жалпы жағдайда мынадай бөлімдерден тұрады. Шектеу негізгі параметрлер мен мөлшерлер, жалпы техникалық талаптар, қабылдап алу, таңбалау, буып, тасымалдау және сақтау ережелері. Бір келке өнімдер топтарына шағын сұраныстағы стандарттар әзірленуі мүмкін. Техникалық талаптар стандарттары, қабылдап алу ережелерінің стандарттары, таңбалау, буып, тасымалдау және сақтау ережелерінің стандарттары. Процестерге стандарттар әзірлеу, дайындау, сақтау, жүктасу, пайдалану, өнімді кәдеге жарату мен жөндеудің технологиялық үдерістерінде әртүрлі жұмыстарды орындау әдістеріне негізгі талаптарды белгілейді. Саудада тамақ өнімдерін сақтау және сату алдындағы дайындау әдістеріне қатысты стандарттар маңызды рөл атқарады. Қазіргі кезде өнім, қызмет сапасын қамтамасыз ету жүйелерінің шеңберінде қолданылатын басқару процестеріне қатысты стандарттар, құжаттарды сатып алуды, мамандарды дайындауды, тағы басқа басқару стандарттарының маңызы артып отыр. Өнім стандарттары нормативті құжат. Бұл стандарттар бір текті өнім топтарына немесе нақты өнімге талаптарды белгілейді.
қызмет стандарттары нормативті құжат бір текті қызмет топтарына немесе нақты қызметке талаптарды белгілейді. Бақылау әдістеріне тәсілдер, қабылдаулар, әдістемелер, стандарттар өнімдерді құрған, сертификатталған және пайдаланған кезде өнімге сынақ, өлшеу, талдау жүргізу әдістерін белгілейді. Процеске арналған стандарттар процестерге, жұмыстарға, стандарттау өнімді әзірлеу, дайындау, сақтау, тасымалдау, пайдалану, жөндеу, кәдеге жарату процестерінде әртүрлі жұмыстарды орындау әдістеріне негізгі талаптарды белгілейді. Терминологиялық стандарт стандарттаудың объектісі болып, терминдер терминдердің түсініктемелері келтірілген. Бүгінгі дәрістің мақсаты осы. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.